Саламатсыздар, құрметті оқушылар. 1427 сеп, 6 сынып, математика атамалы баспасы. Теңдеулер жүйесі берілген шешімдерін алмастыру тәсілін табыңдар дегенді. Біріншісін шығарып көрейік. Сонымен 2 жақшаның ішінде x плюс y минус x плюс 6. Теңдеулер екіншісі 3x минус x минус y. Теңдеуіл бірінші ықшамда болайық. Сонымен жақшам ашайық. 2x көбейтсек плюс 2y болады. Плюс x плюс 6. Екінші теңдеуде де 3x минус минус x болып. Минус минус плюсті береді. Плюс y. Теңдеуіл. Шамдайық. Астына жазайын. Сонымен 2x-ға минус x-ті болса x қалады. Және 2y плюс 6 теңдеуіл екіншісінде x-ға минус x-ті болса 2x қалады. Плюс y теңдеуіл. Енді теңдеулердің біреуісінен x-y арқылы, y-x арқылы өрнектеу керек. Мен мына жерде екінші теңдеуден y-x арқылы өрнектейін. Біріншісін өзім көшіріп жаза тұрайын. X плюс 2y плюс 6 теңдеуіл y-x өрнектесем, минус x-ға тең. Енді осы минус x-ті y-тің апарып орнына қояйын. X плюс 2 көбіктің егіртің орды минус 2x қоям. Плюс 6. Теңдеуіл. Жақшаны ашып, ықшамдайын. X 2 мен 2 минус 4. Минус 4x плюс 6. Теңдеуіл. X-қа минус 4x-ті қоссақ минус 3x. 6. Минус 6 болса теңдік екінші жағына осынан x тең болады. Минус 6-ны минус 3-ке бөлем. X тең болады. 6-ні 3-ке бөлсем 2, минус пен минус плюс болып кетеді. Сонымен 2-ні таптық x-ті. Енді y-ті табу үшін x-тің орнына әкеп қойымды. Y бізде өрнектегенде минус 2x етін. X-тің орнына әкеп 2-ні қойым. Минус 2 көбейт 2 тең минус 4. Демек жауабы. Бірінші x жазамыз. 2-де минус 4. Енді екіншісінде шарп көрейік. Сонымен екіншісінде бізде неқа жаза берейін. 3 x қосу 2 керіп. Минус 2 керіп. Минус 27 теңдеуіл. Екінші теңдеуіміз 4. X плюс 2 керіп. Көбейтінісі минус 3 x. Минус 23 теңдеуіл. Жақшаларды ашып ықшамдайық. Бұда үште x-ға бөлсем 3x, үште 2y-ға бөлсем 6y, минус y, минус 27. Екіншісінде 4x-ға бөлсем 4x, 4y-ға бөлсем 4y, минус 3x, минус 23. Теңдеуіл, теңдеуіл. Құсас мүшелерді біріктірейік. Мұнда 3x-қа құсасы жоқ. 3x-тің өзін жазам. 6y-қа минус y-ті қоссам. Плюс 5y. Минус 27. Теңдеуіл. Екіншісінде 4x-қа минус 3x-ті қосса x қалады. 4y-қа құсас мүше жоқ. 4y. Және минус 23. Теңдеуіл. Енді менде екінші теңдеуден y-ті өрнектеген оңай, өйткені x-тің алдында коэффициенті 1. Өрнектейік. Біріншісін өзім жазайын. 3x қосу 5, y минус 27 теңдеуіл. Екіншісінде x-ті өрнектесек x тең болады. Минус 4 y болсақ минус 4 y плюс 23.
Енді осы x-тің орнына бар бірінші теңдеуге қояйын. 3-ке көбейтем демек мына оң жақтағы өрнекті. Сонымен мына жерді көріп қояйық. 3 көбейту минус 4 y қосылған 23 плюс бес y минус 27 тең 0. Жақшылауды ашайын. 3 4 минус 12 y 3-ті 20 көбейтсек плюс болады. 69 плюс 5 y минус 27 тең 0. Минус 12 y-ға 5 y-ті қоссам минус 7 y 69-дан 27-ін асам 2 42 болады және плюс 42. Енді y-ті табу үшін 42-ні екінші жаққа ауыстырайын қарама қарсыдан бөлін. Осыдан біз y-тің минус 42-ні бөлеміз минус 7-ге. Минус пен минус плюс болып кетеді, y тең болады, 6 болады. Демек y-ті таптық, енді x-ті табу үшін мына жерге кеп y-тің орнына қояйын. Сонымен x бізді теңетін минус 4 y плюс 23 орнына әкеп қояйын. Минус 4 көбейтіп 6 плюс 23 минус 24 оған 23-ті қоссақ тең минус 1. Жауабын жазайық. Жауабы сонымен бізде x-іміз минус 1 және y-іміз 6. Осылай алмастыру тәсілі арқылы теңдеулер жүйесін шығарамыз. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.